Қазіргі заманда даму деген сөзді жиі естиміз. Кітаптар, курстар, тренингтер бәрі даму туралы айтады. Бірақ бір маңызды сұрақ бар. Біз дұрыс дамып жатырмыз ба? Бүгінгі қоғамда бір қызық жағдай қалыптасты. Көп адам дамығысы келеді, бірақ өз табиғатын ұмытып кеткен. Ер адам бір жақта, әйел бір жақта. Бірақ екеуінің жолы бірдей емес. Бұл айырмашылықты түсінбеген жерде көп қате басталады. Көп адам ойлайды, бәрі тең болу керек, бәрі бірдей болу керек. Бірақ шындық теңдік бірдейлік емес. Ер адам мен әйел бірдей емес, сондықтан олардың рөлі де даму жолда әртүрлі. Ер адам сыртқы әлемді бағындырады, мақсат қояды, сол мақсатқа жетеді. Ал әйел ішкі әлемді қалыптастырады, атмосфера жасайды, жылулық береді, тіршілікке мән береді. Егер ер адамда бағыт болмаса, ол адасады. Егер әйелде ішкі тыныштық болмаса, ол шаршайды. Қазіргі қоғамда осы баланс бұзылған. Ер адам нақты шешім қабылдамайды, өз жолын таба алмай жүр. Ал әйел бәрін өзіне алып алған. Жауапкершілік те, ауырлық та оның мойнында. Сол үшін әйел шаршайды. Ал ер адам сенімсіз болады. Бұл біреудің кінәсі емес, бұл түсінбеушіліктің нәтижесі. Ер адам сияқты дамуы керек, әйел сияқты дамуы керек. Сонда ғана үйлесім пайда болады. Ер адам деген жағдайға қарамай шешім қабылдай алатын адам. Қиын кезде қашпайтын, қорқса да әрекет ететін адам. Ер адамның дамуы ыңғайлы өмірден емес, қиындықтан басталады. Егер ер адам жауапкершіліктен қашса, шешім қабылдамаса, өзін аяса, онда ол ішкі жағынан әлсірейді. Қазіргі проблема көп ер адам жайлылыққа үйреніп қалған. Телефон, ойын, уақытты бос өткізу. Осылар ер адамның энергиясын төмендетеді. Ал шын даму ыңғайсыздықта. Таңертең тұру қиын болса да тұру. Жұмыс ауыр болса да жасау. Қорқыныш болса да алға шығу. Ал әйелдің күші ішкі күйінде. Егер ер адам әрекет болса, әйел энергия. Әйелдің табиғаты жұмсақтық, сезімталдық, жылулық. Бірақ бұл әлсіздік емес, бұл өте күшті энергия. Әйел өз күйін дұрыс ұстаса, ол айналасын өзгертеді. Үйдің атмосферасында, ер адамның күйінде. Бірақ бүгінгі әлемде көп әйелдер қатайып кеткен. Неге? Себебі өмір мәжбүрледі. Өз-өзін қорғау керек болды. Жауапкершілікті өзіне алуға тура келді. Бірақ әйел ер адамның рөлін алса, ішкі гармония бұзылады. Әйелдің дамуы күшті болуда емес, өзін түсінуде. Бүгінгі қоғамда рөлдер араласып кеткен. Ер адам шешім қабылдамайды, әйел бәрін өзі көтереді. Нәтижесінде қарым-қатынас әлсірейді. Түсінбеушілік көбейеді, адамдар бақытсыз болады, себебі табиғатқа қарсы өмір сүруде. Бұл жерде маңызды нәрсе, бұл тек біздің ойымыз емес. Көп психологтар да осыны айтады. Мысалы, Джордан Питерсон, ер адам жауапкершілік арқылы ғана күшейеді дейді. Яғни ер адам өз өмірін өз қолына алмағанша, ол толық қалыптаспайды. Көп адам дамығысы келеді, бірақ шынайы өзгеріске дайын емес. Ер адам тәртіпке дайын емес, әйел өзін түсінуге дайын емес. Сол үшін нәтиже болмайды. Ер адам өз күшін тапқанда, әйел өз энергиясын тапқанда, өмір өзгереді. Көп адам бақытты қарым-қатынас, күшті отбасы қалайды. Бірақ өзі дайын емес. Ер адам жауапкершіліктен қашып жүріп, қалай тірек бола алады? Әйел өз ішкі күйін түсінбей, қалай жылулық бере алады? Сондықтан бүгін бір сәтке тоқтады. Өз-өзіңе сұрақ қой. Ер адам ретінде мен шынымен жауапкершілік алып жүрмін бе? Әйел ретінде мен өз күйімді сақтап жүрмін бе? Ешкім мінсіз емес, ешкім бірден өзгермейді, бірақ әр адам өзінен бастай алады. Және ең маңыздысы, ешкім келіп сені өзгертпейді. Ешкім келіп өміріңді дұрыстамайды. Бәрі
сенің шешіміңнен басталады.